есіңізде болса тоқаев пен путин арасында қызық диалог болған жойылып кеткен жолбарыстарды қайдан әкелесіз деген путинге тоқаев тигр есть тигр яғни жолбарыстың аты жолбарыс ол қайда болса да бірдей деп жауап қатқан ал содан бірнеше жыл өткенде қазақстанға жолбарыстар орала бастады біздің билік осылайша елде жолбарыстардың популяциясын дамытпақ бұл жалпы 2010 мың оныншы жылы санкт петербургта өткен форумда жарияланған жоспар ол бойынша қазақстан аумағында жолбарыстарды жандандыру көзделген ал содан бірнеше жыл өткенде қазақстан ресей ғалымдары бар балқаш өңіріне нидерландтан екі бірдей жолбарысты алып келіпті таңдалған аймақ балқаш көлінің оңтүстік жағалауы бұл жер кезінде тұран мекен деген өңір ғалымдар балқаш өңірінде жүзге жол жолбарыс популяциясын құруға мүмкіндік бар екенін анықтады бұл экожүйені қалпына келтіруде маңызды қадам ең алғашқы екі жолбарыс нидерландтан жеткізілді богдана мен кума атты амур жолбарыстары арнайы вальерлерде бейімделіп жатыр олардың ұрпақтары болашақта жабайы табиғатқа жіберіледі бұл қазақстанда жолбарыстардың жойылып кетуінен кейін 70 жылдан соң қайта пайда болуына себеп болмақ бұл тек қазақстанға емес әлем жүзіне де өте маңызды жетістік деп бағалауға болады алайда қазақстанда бұл бағдарлама қалай жүзеге асады бұл маңыздырақ мәселе ал сіз әшкере деп аталатын телеграм арнаға жазыла кетіңіз сонда барлық қызық видео материалдарды жариялаймыз